Орталық Қазақстанның көрікті және тарихи жерлерінің суреттері және бейне көріністері Астанада өтетін экспо көрмесіне қойылады. Қайталанбас сәттерді Қарағандыдағы туристік клуб пен Еуразия фото бірлестігі ұйымдастырған географиялық экспедиция кезінде білікті фотографтар баспаға түсірген. Халықаралық көрмеге сол дүниелердің ең таңдаулы дегендері жіберіледі. Сөйтіп қонақжай Қазақтың кен байтақ даласы мен әсем табиғатын шетелдіктердің назарынан ұсыну жоспарланған. Экспедицияның құрамына елімізбен көрші Ресейдің таңдаулы фотографтары енген. Қарағандыдан басталған саяхат Баянауыл, Қызылтау, Егіндібұлақ, Кентау мен Қарқаралы бағыты бойынша жалғасын тапты. Экспедиция мүшелерін әсіресе сыр ашылмаған Ұлытау қатты қызықтырды, дейді мамандар. Өз ісінің шеберлері түсірген тың туындылар Еуразия дала халық деген фотоальбомда топтастырылып, экспо 2017 көрмесіне ұсынылмақ. Фотографы там. Біз болған кейбір жерлерді фотографтан мүлдем түсірмеген деуге болады. Адам көп пара бермейтін жерлермен қайталанбас сәттерді түсіріп алу біздің экспедицияның алға қойған негізгі мақсаттарының бірі болатын. Көпшілік байқай бермейтін сырларды фотограф көзімен жеткізгіміз келді. Өйткені қасқағым сәтте болатын кейбір құбылыстар қайталана бермейді. Ал фотограф сурет арқылы тылсым дүниені көпшілікке паш етеді.